Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сәлеметсізбе, әже. Балалар, бүгін мен сендерге халқымыздың ырыс туралы аңызын айтып берейін. Сендер мұқият тыңдаңдар. Жарайды ма? Жарайды. Баяғыда бір жолаушылар келе жатып, шағын бір ауылға түсіпті. Ауылдағы сыйлы кісінің үйіне дәл түскен екен. Ол кісі де жолынан жығылмай, қонағын сыйлап күтіп алыпты. Түннің бір уағы болғанда, қонақ иттің ұлығанынан оянып кетіпті. Бұл қонақ жай қонақ емес еді. Жер бетіндегі жануарлардың тілін білетін ғалым адам болатын. Қонақтың атын жеймін деп ауыл сыртынан ұлыған қасқырға үй иесінің иті қонағымның атын жер болсаң, сені адамдарға ұстап беремін деп жауап қайтарып тұр екен. Сонда қасқыр, таң ата осы ауылды жау шабады деп тайып тұрыпты. Мұны естіген қонақ үй иесін оятып, дереу ауылды көшіруін сұрапты. Ауылды көшіріп болған соң, ертесіне ескі жұртқа келсе, көшпей қалып қойған екі үйдің шаңырағы ортасына түсіп жатыр екен. Жаңа қоныста түстеніп отырған қонақ бұл үйдің ырысы итінде екен-ау. Қалау ретінде осы сұрармын деп ойланыпты. Сол мезетте ит киіз үйдегі туырлықты иіскеп, ырыс туырлыққа алыпты. Сонда қонақ, мен енді туырлықты қалаймын депті. Сөйтіп ойланып отырғанда, сол маңда жайылып жүрген жетім тоқты келіп, туырлыққа сүйкеніп өтіпті. Үй иесі қонағына, қонағым, не қалайсың деп сұрапты. Сонда қонақ айтыпты, маған анау қара тоқтыны сойып, етін түгелдей асып беріңдер. Бір шартым бар. Тек еттен менен бұрын ешкім ауыз тимесін депті. Ауылдың бір жігіті тоқтыны әп-сәтте сойып тастапты. Бәйбіше етті түгелдей қазанға асып, пісіріп, енді әкеле бергенде үй иесінің ерке ұлы жүгіріп келіп, бастың құйқасынан жұлып жеп үлгеріпті. Дастархан басында отырғанда үй иесі айтыпты, қадірлі қонағым, сен кеше ауылды жаудан аман алып қалдың, сырыңды айтшы депті. Сонда қонақ үй иесіне былай депті, сізге ырыс дарыған екен, сол ырысыңыз осы ауылды асырап отыр. Ырысыңыз мынау итіңізде екенін сездім. Сөйтіп итіңізді қалайын деп ойлағаным сол еді, итіңіз туырлықты иіскеді. Ырыс туырлыққа ауысып, енді туырлықты қалайын деп отырғанымда, оған тоқты келіп сүйкеніп өтті. Сөйтіп тоқтыны етін жеп, ырысты болайын деп ойлағанымда, оны мына балаңыз жеп үлгерді. Енді ырысына балаңызда. Сіз Құдай
Құдайдың сүйген пендесі екенсің деп қонақ сөзін аяқтады. Балалар, үйдің иесі қандай кісі екен? Сыйлы кісі екен. Ал қонақ қандай кісі екен, балалар? Қонақ қалың кісі екен. Дұрыс айтасыңдар, балалар. Балалар, қасқыр неде болады? Қонақтан атын жейін. Дұрыс айтасың, балам. Балалар, ит не деп жауап берді? Қонақтың атын жесең, адамдарға ұстап беремін деп. Дұрыс айтасың, балалар. Балалар, міне көрдіңдер ме? Ырыс елімізге молшылық әкеледі екен, береке әкеледі екен. Бірлік бар жерде, береке бар жерде ырыс болады екен. Түсіндіңдер ме, балалар? Түсіндім.